Туған жерге тарту. Талас ауданы Ақкөл ауылының азаматтары бірлігінің бекемдігін көрсетті. Осындағы орта мектепті әр жылдары аяқтаған азаматтар өз қаражаты есебінен туған ауылдарына 3 бірдей нысан салып берді. Ауыл тұрғындарының көз қуанышына айналған алғашқы нысан бақыт құсы аталатын мына монумент. Биіктігі 8 метрлік монумент 8 миллион теңгеге тұрғызылған. Көгінде қыраны қалықтаған жер шарында қазақ елі картасы мен Ақкөл ауылының орны көрсетілген. Бұл осы ауылдан шыққан кәсіпкер азаматтардың тартуы. Істеген ісіміз болашақ ұрпағымызға, жастарымызға кішкене үлгі болады. Елімізді, жерімізді сүйуге үлкен тәрбие болады деп есептеймін. Ақкөл мектебін бітіргендеріне 20-30 жыл болған түлектердің де туған жерге тартуы тамаша. Алғашқылары 15 миллион теңгеге күрес кешенін салып берсе, соңғылары түрлі іс-шаралар өткізуге арналған жазғы алаңшаны ел игілігіне тапсырды. Біз мектеп бітіргенімізге 20 жыл болды. 1998 жылы түлекпіз. Ақкөл орта мектебінің ауылдың жастарының, ауыл халқының рухын көтеру үшін бәріміз ақылдаса осы Ақкөл спорт кешенін шештік. Тұғыр орнатып, мынандай спорт кешендерін соғып, ауылға деген адамдығын, адалдығын көрсетіп отыр. Бұл қиыннан құрастырып, мынандай істеген жастарымызға мың да бір рахмет деп айтамыз. Осы жерде туып өсіп, бүгінде сан салада еңбек етіп жүрген ауыл азаматтарының бұл ісі көпке үлгі. Су жаңа ғимаратта спорттық жарыстардан аудандық біріншілік дәл бүгін басталып та кетті. Гүлнұр Қайратқызы, Руслан Сандыбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысынан.